құрметті телекөрермендер бүгінгі тақырыпты талқылау үшін студиямызға қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі профессор 1998 жылы мемлекеттік тілге құрмет қоғамдық ұйымын ашып осы уақытқа дейін төрайым болып басқарып келген тіл жанашыры асылы осман алиқызын шақырып отырмыз қош келдіңіз армысыздар тілек телекөрермендер асылы Қызы осман 1941 жылы грузияда туылған қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық институтын қазақ тілі және әдебиеті мамандығы бойынша бітірген филология ғылымдарының кандидаты профессор қазақ тілі жөнде жүргізілген ғылыми зерттеулердің авторы мемлекеттік тілге құрмет бірлестігінің төрайымы бүгінгі осы тақырыпты талқылап бастамас алдында біздің дайындаған сюжетке назар аударуыңызды қазақстанда тілдерді дамытуға тек соңғы үш жылда 12 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген мемлекеттік тілді оқытатын елу жеті арнайы орталық жұмыс дейді. онда 10 мыңға жуық азамат қазақ тілін үйренген сонымен бірге тілдерді дамыту мен қолданудың 2011-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы сізге асырлыуды. аталмыш бағдарлама бойынша қазақстандықтардың 95 бес 2020 жылға қарай қазақ тілін жетік меңгеруі керек қазақ тілі мемлекеттік тіл мәртебесін алған 25 жылдың ішінде мемлекет тарапынан тілдерді дамытуға барлық жағдай жасалынған мойындау қажет ал ендігі басты міндет азаматтардың жеке жауапкершілік деңгейін көтеру себебі қазақ тілінің көркеюі мен дамуы тікелей адамдардың қамқорлығы мен қолдауына байланысты асыл әліқызы өзіңізге белгілі тамыз айында елбасымыз ұлытауда керемет сұхбат берді сол сұхбаттың ішінде мемлекеттік тілдің дамуы мемлекеттік тілдің болашағы туралы көп ойын айтып кетті соның ішінде мемлекеттік тілге барлық жағдай жасалды кейбір кісілер осы тіліміз жетім болып қалды қараусыз қалды дегенге біз қарсы тұруымыз керек ондай емес жоқ дейді, жоқ бола береді мемлекеттік тілді біз дамытуымыз керек ары қарай осы мемлекеттің қолынан келетін нәрсесін барлығы конституцияда бар заңдарда бар мысалы осы айтқан ойларына сіздің қосарыңыз сіз қалай қабылдадыңыз қай ұсыныстар сізге өте ерекше ұнады деп сұрадым бүгінгі қоғамдағы өміріміздегі барлық жағдайды қамтыды елімізді бірлікке де достыққа да барлығына шақыруған айтып келіп бірақ менің барым да базарым да нәсібім қазақтың тілі қазақтың жайы болғандықтан осы тіл жөніндегі айтқаны ерекше орынды деймінөткені шын мәнінде мемлекеттік тұрғыда тілге ерекше көңіл бөлініп қаржы қаражат жағынан болсын қай жағынан болса да қамтылып жатқаны бәрімізге анық мойындау керек ал соны көрегендікпен елбасымыз бәрімізге жеткізіп айта білді сонан кейінгі тілдің бүгінгінің күнінің сондай дәрежеде болып жатқанын айта келіп ол тілдің келешекте қандай мәнде болу керек тілдің қандай қажеттілігі бар дегенге де тоқталып өтті сіздің бір сөзіңіз бар мен жақында байқап қалдым ана тілі өзің үшін мемлекеттік тіл тіршілік үшін мысалы мен сол ойландым сол сол жердегі жазған ойыңыз енді сіздің ана тіліңіз басқа бірақ мемлекеттік туралы көп айтасыз осы жерде бір таратып айтып берсеңіз ана тілі әркімнің өзінің анасының ақ сүтін берген сол бойынша бойына дарыған өзінің ана тілі ол өзіні өзі үшін ғана керек Қыз жеке басын парызығы, жеке анан парызы алдындағы. ананың алдындағы парызы ұлтының алдындағы парызы өзінің отбасындағы парыздары әулет иә өзі қазақстанда қаншама ұлттың өкілі тұрады барлығы өзінің тойларын нелерін жаңағы жиындарын салт дәстүрлерін сақтап өзінің ана тілінде сөйлейді оған біреу қой деп жатқан жоқ бірақ менің елімнің мемлекет болғаннан кейін оның тілі бар ғой мемлекеттік тілі ол мемлекеттік тіл яғни қазақтың тілі тіпті біздің заңымызда да ата заңымызда да солай жазылған қазақтың тілі мемлекеттің тілі ол мемлекеттің тілі біздің бәрімізге ортақ қазақстан тұрғынының бәріне ортақ сондықтан да менің айтатыным ана тілі өзің үшін керек мемлекеттік тіл тіршілік үшін керек қоғам үшін керек ел үшін керек сонан біз бәріміз тура түсінуіміз керек қазақтың тілі қазақстаннан басқа жерде қолданбайды қазақстаннан басқа жерде мемлекеттік тіл бола алмайды өзгенің көңіліне келсе мен айтайыншы мысалы әзірбайжанның тілі құдайға шүкір елі бар мемлекеті бар сол жерде өсіп өніп өркендеп барлық өмірдің барлық саласында қолданылып жүр менің міне жердегіа ана тіл әзірбайжан тілі тек өзімнің отбасында жаңағы әзірбайжанның жиналған жерінде өзінің ана тілін ұмытпау салтын сақтау рухында керек ал мемлекеттің тілі қазақтың тілі ол мемлекеттік тұрғыда бәрімізге ортақ болып өмірдің барлық саласында қолдана білуіміз керек жақын арада зерттеушілер осындай бір нәтиже шығарыпты егер ағылшын тілінде енді екі жүз сөз бар егер 500 сөз білетін адам болатын болса екі адам сөйлесіп отқан кезде 65-70 мағынаны түсінеді екен бес жүз ақ сөзбен бірақ кең тараған көп пайдаалатын сөздерді мысалы қазақ тілінде де сондай шығаруымызға болады ғой мысалы басқа Ө, тілді білмейтін азаматтарға біз сол ең болмағанда бес жүз тіл сөз жаттатайық сол бес жүз сөзбен араласып кетуге болады екен ортаға кіріп сіздің бес сөзіңіз не ең өмірде жиі қолданылатын қысқа сөз сөйлеуді үйретуіміз керек кім ә, Ә, бір мұғалім әннен бастайды Үм. алғашқы кезде ұған, ненің оралдың бір мұғалім мен ұлт саясат жөнінде комитетте істеген кезімде сонда оралды. ә, сәулемайдан бастайды міне әнді білесіз ба оның тез қабылдайды аудармасыз түсіне бересіз сол арқылы міне онан кейін жай қарапайым қазақтың жақсы сөздерінен бастау керек сәлемдесуіміз бар аты жөнің бар әке шешесінің ат. сол содан солар арқылы содан күні оны қолданбасаң өте жақсы нәрсе мысалы бір сондай өте қа, қажетті қажетті өмірде жиі қолданылатын сөздер сол соан кейін өріс алып кетеді бір бастап қызығып ортаға кіретін болса аәры қарай өзі де кеңейте береді ғой 500-ден үнді... 600 болады мың жарым болады екі мың болады сіздің сөзіңізден сол менің Ойым, о, ойымды қозғап ар жағын қазғап, қазып шығарып жатырсыз тырмалап орта болу керек ол орта дегенің не қолданыс біздің қай әкімшілікке бар орысша сөйлейді мектептерді де аралаймын жаным мен қазақша қазақ мектептерін де аралаймын үзілістің кезінде орысша сөйлейді не пайда не пайда міне осы нәрселерге өте қажет болу керек дүниедегі таусылмайтын байлық тіл сіз қанша тіл білсеңіз сонша кез биік тұрсыз өзгеден қанша тіл білсеңіз сіз сонша ұлттың өкілісіз сонан тіл деген нәрсе дүниедегі тәтті де тіл ашты да тіл осы тілім арқылы ғой мен де қазақтың бір перзенті болып жүргенім бір тіл бір тіл арқылы жылдан жылға тілге жаңа сөздер қосылады біз енді бұл жерде екі түрлі көзқарас бар жаңа сөздің орнына ескі өзіміздің бір тілдерді құрастырып жасап алу және жаңа сөзді қосу аудару қажет па жоқ ә, шетелде дамыған кең тараған сөздерді қосу керек па осыған көзқарасыңыз менің көзқарасым қазақтың, қазақтың өзінің, өзінің табиғатына лайықты сөз болатын болса оның тауып қолдануымыз керек ал қазақ жаңа сөз тастамау керек егер ол сөз болса баламасын табуымыз керек жоқ болатын болса ол сөзді қазақтың өзінің сингармонизм үндестік заңына байланыстырып өзімізге қарай тартып сөй орыстың тілінің барлығы орыстың сөзі емес қой сондықтан соған біз ана балконды қылтима дейміз жаным кімге керек ол қылтима қазақтың өзінің табиғатында жоқ қой елбасы мемлекеттік тілді дамуына мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалғанын айтып отыр дегенмен де әлде проблема бар себептері қандай шын мәнінде мемлекеттік тұрғыда тілге барлық жағдай жасалынған мүмкіндік берілген бірақ сол тілді өзінің дәрежесіне жеткізе алмай отырған өзімізбіз бүгінгі керемет ашық әңгіме болды деп есептеймін Аш. сіздің осы асыл апамыз асыл сөзін айтқанына мен шын алғысымды айтамын алдағы уақытта барлық елге жасап атқан қызметіңізге сәттілік тілегім